Ассаламу алейкум, эфирге жаңалықтар, студияда Мақсат Болатұлы, сурдо аудармашы Людмила Изотова. Алда көретіндеріңіз. Көкшетауда ауыл шаруашылығы өнімдерінің кезекті жәрмеңкесі өтті. Сәлден соң мен Нұргүл Нұрбайқызы толығырақ айтып беремін. Есіл ауданында жеке кәсіпкер өз қаржысына ауыл тұрғындары үшін шағын футбол алаңын салып берді. Көкшетау қаласында спорт басқармасының ұйымдастыруымен жүгіруден жарыс өтті. 500-ге жуық спорт сүйер қауымы қатысқан шара жайында бірмейтінген мен Айгүл Мырзағалиқызы жеткіземін. Министрге жарияланған сөгіс жұмыстан босатылған мен тең. Президент Нұрсұлтан Назарбаев энергетика министрі Қайрат Бозымбаевқа осылай деді. Мемлекет басшысына елдегі жанар жағармай нарығындағы қазіргі ахуал мен мұнай өндеу зауыттарын жаңғырту барысы баяндалды. Нұрсұлтан Назарбаев үкімет пен энергетика министрлігінің уақытылы шешім қабылдамауының салдары осы жағдайға алып келгенін айтты. Министерство энергетики. Энергетика министрлігі еліміздің отын энергетика мәселелеріне, соның ішінде ішкі нарықты жанар жағармаймен қамтамасыз етуге жауапты. Елімізде оның тапшылығына байланысты орын алған ахуал үкімет пен энергетика министрлігі тарапынан немқұрайлық пен жауапсыздыққа жол бергенін көрсетіп отыр. Сіз биылғы мамыр айында мұнай өңдеу зауыттарына жөндеу жұмыстарын жүргізу кестесін бекіттіңіз. Күзде үш зауыттың екеуі жөндеу үшін тоқтатылатынын білдіңіз. Мұндай жағдай жыл сайын қайталанып келеді. Соны біле тұра алдын ала дайындалып, халықты қамтамасыз ету үшін қажетті көлемде жанар жағармай жеткізуге тиіс едіңіз. Алайда олай болмады. Сондай-ақ елбасы министрліктің жанар жағармай нарығындағы ахуалды тұрақтандыруға бағытталған бұған дейінгі шараларының да тиімділігі төмен болғанын ескертті. Қылмыс жасаған күдіктіні уақытша ұстау мерзімі 72-ден 42 сағатқа дейін қысқартылуы мүмкін. Бұл туралы Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Марат Ахметжанов айтты. Бұл халықаралық стандарттарға сай келеді. Мұндай жеңілдік ауыр қылмыс жасағандарға жүрмейді. Мәжілісте ұсынылған жаңашылдықтарда экономикалық қылмыс жасағандарды сотқа дейінгі қамаудан босатуды қарастырылған. Себебі олар адам өміріне қауіп төндірмейді. Тергеуші күдіктінің мүлкіне тек 10 күнге ғана тыйым сала алады. Одан ұзарту үшін соттың шешімі болуы міндетті. Бас прокуратура ұсынған өзгерістер адам құқығын қорғау мен жемқорлық деректерінің азаюына сеп болмақ. Өндірісі деген жаңа институт енгізіп отырмыз. Теріс қылық және онша ауыр емес қылмыстарды қарау мерзімін азайтуды ұйғардық. Адам кінәсін мойындап тұрса, дәлелдер жеткілікті болса, айыптауға келісіп тұрса, ешкім дау көтермесе, ондай жағдайда бұйрық өндірісі қолданады. Қылмыстық теріс қылықтар бойынша сот үкімін қоса алғанда мерзімі 6 тәулік дейін болады. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында айтылған міндеттерді жүзеге асырудағы аналардың алар орны айрықша. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі мемлекеттік қызметшілердің тең жартысынан астамын нәзік жан иелері құрайды екен. Қазақстан халқы ассамблеясы жаңадан құрылған аналар кеңесінің облыстағы мүшелері жақында Шымкент қаласында өткен республикалық пленарлық отырысқа қатысып, қоғам өмірінде қарымды күшке ие болған елбасы мақаласының іске асырылу барысын талқылап қайтты. Бүгінгі таңда еліміз бойынша 1774 аналар кеңесі жұмыс істейді. Оның құрамы 9000-нан аса нәзік жан иесін құрайды. Ал Ақмола облысы бойынша аналар кеңесінің 64 мүшесі бар. Жақында Шымкент қаласында өткен алқалы жиынға біздің өңірден 5 адам қатысқан. Олар рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырудағы аналар кеңесінің рөлі деген тақырыптағы кеңейтілген отырыстан көп ой түйіп қайттық дейді. Ондағы бастапқы тақырып туған рухани жаңғыру бағдарламасының қалай жүзеге асырып жатқан жөнінде, аналар кеңесінің қандай рөлі бар, сол жөнінде үлкен шара өтті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру жөнінде біздер әсіресе әдет құрып, салт дәстүр, міне соған көп көңіл бөлеміз. Сонымен қатар біздің осы бүгінгі келген жас қыздарды көрсеңіз, өздері соның бәрін айтып береді. Өйткені олар ол туралы көп мағлұмат алды және соны іске асырып отыр. Сондай-ақ елбасы мақаласы бойынша туған жер жобасын іске асыру мақсатында да бірқатар ілкімді істер атқарылған. Көкшетау қаласындағы нөмірі 11-ші мектеп оқушыларын Абайдың елі Семей жеріне және Мағжан Жұмабаевтың туып өскен ортасымен таныстыру мақсатында солтүстік Қазақстан облысына саяхаттар
ұйымдастырылған. Жалпы алғанда 2014 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатқан облыстағы аналар кеңесі, қыз тәрбиесі, ұлт тәрбиесі жобасын жүзеге асыруда. Осы орайда олардың ұйытқы болуымен өңірде 13 қыздар клубы ашылған. Басты мақсат ананың қоғамдағы орнын жоғалтпау. Әрине, аналардың қоғамда ролі өте жоғары деп айтамыз. Әрине, мысалы, біз айтамыз, тарихта із қалдырған, ол ана ретінде, әже ретінде, мысалы, біз айтамыз, әрине, ол Шоқанды тәрбиелеп, осы бүкіл әлемге танытқан ол Айғаным. Содан кейін бүкіл әлемге танытқан ол Зере мен Абайдың зере әжесі деп айтамыз. Ал енді сол үлгі тұтатындай сондай енді аналарымыз, әжелеріміз болғаннан кейін, оларды тек қана Абай мен Шоқанның әжесі, солардың ғана аналары болмай, олар бүкіл еліміздің, халқымыздың анасы ретінде үлгі көруге болады. Қазіргі күні нәзік жан иелері заман талабына сай қоғам үдерісінен қалмауда. Елбасы мақаласында айтылған ұлттық дәстүрді дәріптеу мен ұрпақ тәрбиесіндегі аналардың рөлін тиісті деңгейде арттыруымыз қажет дейді аналар кеңесінің мүшелері. Әсем Қаматайқызы, Арман Балбергенов, Көкше ақпарат. Облыс орталығында ауыл шаруашылығы өнімдерінің кезекті жәрмеңкесі өтті. Оған Атбасар, Еңбекшілдер, Зеренді, Сандықтау аудандары мен Көкшетау қаласының тауар өндірушілері өз өнімдерін әкелген. Қала тұрғындары мен қонақтары күнделікті тұтынатын азық-түлікті нарықтағы межеден біршама төмен бағамен сатып алды. Қала тұрғындары тәуелсіздік алаңына таңғы сағат 8-ден бастап жиналды. Бәрі де күнделікті тұтынатын азық-түлікті арзан бағада сатып алуға ниетті. Сондықтан жергілікті тауар өндірушілердің экологиялық таза әрі жаңа піскен өнімдерінің халыққа қол жетімді болуы басты назарға алынды. Облыс орталығында өтіп жатқан кезекті жәрмеңкеде ауыл шаруашылық өнімдерінің барлық түрлері қойылған. Халық азық-түлік алуға ертеден бастап келіп жатыр. Атап өту керек, азық-түлік өнімдерінің бағасы нарықтағы межеден 15-20% төмен бағамен сатылуда. Жәрмеңкеге халық тұтынатын азық-түліктің 55-тен астам түрі қойылған. Басым бөлігі ет пен шұжық, балық, жұмыртқа, көкөністер, сұйық май, картоп және ұн өнімдері. Жобалап алғанда өңір кәсіпкерлері кезекті жәрмеңкеге 63 тонна ет пен шұжық өнімдерін, 95 тонна картоп және 158 тонна көкөніс ұсынған. Бағаларын айтсақ, сыйыр еті 1250 теңге, жылқы еті 1350, сәбіз 75 теңге және 40 қабат 60 теңге сатылды. Жылда осылай базарға шығып тұрамыз. Қарамалдың еті 1250-ден, қойдың еті 1200-ден сататырмыз. Әр бір мүлкіға қатынас береміз осылай. Адамдар да келіп алып жатыр. Міне, уже сағат 8 болды, 8-ден асып жатыр, уже еттің жартысы жоқ. Осында ярмарка біз қуаныштымыз. Міне, суық түспей картоп келіп жатыр. Картоптың өзі 80-85 теңге арзан, сәрімсектің өзі 75-80 мың мың. Етімізді арзан екен, сиырдың еті 1250 екен. Мезгілмен өскен, өткізген осында ярмарка халыққа да жұғымды, бізге де қуанышты. Атап өту керек, ағымдағы жылдың басынан бері облыс орталығы мен аудандарын қоса есептегенде өңірде 400-ден астам жәрмеңке өткізілген. Енді жыл соңына дейін тағы 5 жәрмеңке өтеді деп жоспарлануда. Сегодня на ярмарке бүгінгі жәрмеңкеге азық-түліктің 55-тен астам түрі қойылған. Өнімдердің бәрі экологиялық таза. Одан бөлек жыл соңына дейін облыс аумағында тағы 5 жәрмеңке өткізіледі. Оның екеуі қазан айында, тағы екеуі қараша айында және біреуі желтоқсан айында өтеді. Бұл тек облыс орталығында ғана емес, өңірдің барлық аудандарында өткізілетін болады. Жәрмеңке аясында ақмолалық өнерпаздар дайындаған ән шашу да шараның көркін келтіре түсті. Атап өту керек, осы жолғы жәрмеңкеде 155 миллион теңгенің азық-түлік өнімі саудаланды. Нұргүл Нұрбайқызы, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Облыс әкімі Мәлік Мырзалин мемлекеттік мекеме басшыларының қатысуымен арнайы кеңес өткізді. Күн тәртібінде қаралған мәселелер қатарында Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің нәтижелерін облыс аумағында жүзеге асыру әлеуеті, төтенше жағдайлардың алдын алуға бағытталған іс-шаралар кешені және өңірдің жылу беру маусымына әзірлігі талқыланды.
Экспо 2017 халықаралық көрмесінде таныстырылған 133 жасыл технологияның бесеуі Ақмола облысы аумағында жүзеге асырылады. Барынша тиімді деп танылған жобалар қатарында өңірді газбен қамту, қуаттылығы 100 мегаватт болатын жел электр станциясын салу тәрізді экономикалық әлеуметтік маңызға ие ірі бастамалар қолға алынған. Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінде таныстырылған 133 жобаның Ақмола облысында жүзеге асырылу әлеуеті бағамдалды. Оның 105-і әлем елдерінің өнер табысы болса, қалған 28-і отандық жобалар. Нәтижесінде облыс аумағында тиімділігі жоғары 5 жобаны жүзеге асыру туралы шешім қабылданды. Аталмыш бестікте Көкшетау су арнасы коммуналдық мекемесін өз ресурстары арқылы төмен қысымды су электр станциясымен қамту, Степногорск қаласындағы тазарту құрылғыларын соңғы үлгіде жаңғырту, ірі кәсіпкерлік нысандардағы қуат шығынын компьютерлік технологиялар арқылы басқару жобалары бар. Жиын барысында облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Виктор Радченко өңірдің жылу маусымына әзірлігі туралы да баяндады. Облыс жылу маусымына дайын, алайда жекелеген аудандарда орын алған олқылықтар да жоқ емес. Оларға Мәлік Мырзалин арнайы тоқталып, тиісті тапсырмалар жүктеді. Энергетика және тұрғын үй шаруашылығы басқармасына және Атбасар Зеренді аудандарының әкімдеріне 23 қарашаға дейін Атбасардағы теміржол жылу магистралі және Зеренді ауданына қарасты Гранитный ауылындағы жылу қазандығы құрылыс бойынша барлық жұмыстарды аяқтауды тапсырамын. Жиында өңірдегі төтенше жағдайлардың алдын алу барысы талқыланып, атқарылған жұмыс сарапқа салынды. Бүгінге дейін төтенше жағдай аймағынан 2000-нан астам адам эвакуацияланып, 147 тұрғынға медициналық көмек көрсетілген. Жалпы төтенше жағдайдан 112 адам жапа шеккен, оның 31-і тамақтан ұшынған. Қаза тапқан азаматтар саны 16%-ға төмендеп, 53 адамды құрады. Өңір басшысы қыс айларында көліктердің жол бойында қалмауын қадағалауды ескертті. Сонымен қатар Мәлік Мырзалин көктемгі су басу қаупінің алдын алуға да арнайы тоқталып, бұл жұмысты бәсең атқарып отырған аудан басшыларына жеке тұлғалық жауапкершілігін ескертуді тапсырды. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Көкше ақпарат. 2017 жылдың 1-ші қазанына дейін Ақмола облыстық соттарында 76594 іс қаралған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 21 мың артық. Жалпы қаралған істердің 94.6%-ында сот отырысына қатысушылар сот шешімімен келіскен, ал сот актілерінің 5.4%-ы ғана жоғары соттың қайта қарауына жіберілген. Бұл туралы ағымдағы жылдың 9 айындағы облыстық соттардың жұмыс қорытындысына арналған баспасөз мәслихатында мәлім болды. Бүгінде соттар жұмысының сапасы 8 түрлі критерий бойынша бағаланады. Олардың қатарында электронды технологиялар мен медиация заңының қолданылуы, бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс жасау, сот саласында мемлекеттік тілдің қолданылуы сынды бірнеше бағыттар бар. Ағымдағы жылдың 9 айының қорытындысына сай, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда облыстық соттар осы бағыттар бойынша біршама жақсы көрсеткіштерге қол жеткізгені байқалады. Сапасына келетін болсақ, былтырғы жылмен салыстырғанда қылмыстық істер бойынша да, әкімшілік азаматтық істер бойынша да қаралған істердің сапасы жақсарды. Республикалық деңгейде қаралып жатыр. Ал мемлекеттік тілге келетін болсақ, былтырғы жылы жалпы қаралған істердің 2% ғана мемлекеттік тілде қаралса, биыл жылы ол енді 1%-ға көтеріліп 3%-ға жетті. Бұл мәселемен жұмыс жасап жатырмыз қазір. Мемлекеттік мекемелердің барлығына хаттар жазып, жаңағы талап арыздарды мемлекеттік тілде беруін сұрап жатырмыз. Осылайша ағымдағы жылы мемлекеттік органдар тарапынан облыстық сотқа келіп түскен 4726 арыздың 81-і ғана мемлекеттік тілде қаралған. Ол жалпы істің 1.8%-ын ғана құрайды. Басқа құқық қорғау мекемелерімен де жағдай дәл осындай. Мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыруда сот саласында әлі де болса көрсеткіштер өте төмен. Ал сот саласындағы азаматтық және әкімшілік істердің қаралуын жеңілдету мақсатында бүгінде сот кабинеті ақпараттық сервисіз жұмыс істейді. 50-ге жуық электронды қызмет көрсетуді қарастыратын сот кабинетіне азаматтық және әкімшілік істердің басым бөлігі электронды жүйемен келіп түседі. Әкімшілік істердің 98% жалпы түскен, ал енді азаматтық істердің 90%-ға жуығы осы технология арқылы түсіп жатыр. Бұл өте тиімді. Екі жаққа да біріншіден тараптар өз үйлерінен шықпай, мекеме басшылары өздерінің кабинеттерінен шықпай, талап арызды басқа да хат-хабарды бізге электрондық жүйе арқылы жіберетсе, бізде оларға жауапты сол түйінде жүргізіп жатырмыз. Сондықтан бұл азаматтардың, біздің халықтың жаңағы ақшасын біріншіден сонымен уақытын үнемдеп жатқан дүние.
Медиация жолымен дауларды шешу мәселесіне келетін болса, ағымдағы жылдың 9 айында облыстық соттар тарапынан 1524 іс медиация жолымен қаралған. Жалпы барлық істердің 6,1% осы медиация жолымен шешілетін көрінеді. Бұл көрсеткіш республикада 7,1% құрайды. Жиын соңында облыстық сот төрағасы Душан Әміров медиаторлармен жұмысты әлі де болса жақсартып, мемлекеттік тілде қаралатын істердің санын арттыруға жеттігін алға қойды. Әйгерім Бекмағанбетова, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат. Биыл кәріс халқының Қазақстанға күштеп қоныстандырылғанына 80 жыл толып отыр. Елімізде тұрып жатқан басқа халықтар тәрізді кәрістер де тоталитарлық режим жылдарында қуғынға ұшырап, ата қоныстарынан қазақ таласына мәжбүрлі түрде көшірілген болатын. Тарихи деректер кәрістердің Қазақстанға қоныстануы 1997 жылы қыркүйек айында басталғанын көрсетеді. Ақмола облыстық кәріс мәдени орталығының өкілдері тарихи күнге орай достық үйінде арнайы жиын өткізді. 1937 жылы кәріс халқы Қазақстанға күштеп көшіріле бастады. Аяусы жазаға алдымен қиыр шығыс кәрістері іліккен. Жалпы 1937 және 1938 жылдардың аралығында кәріс халқының жасы да кәрісі де қуғынға ұшырап, өздерінің туған жерлерінен Қазақ даласына мәжбүрлеп көшірілген. Аштықты да жоқшылықты да бастан өткерді. Басым бөлігі Орта Азия елдері мен Қазақстанға, оның ішінде Алматы, Қарағанды, Қызылорда облыстары мен Арал ауданына орналастырылған. Тарихи деректер сол жылдары 180 мыңнан астам кәріс халқының күштеп қоныстандырылғанын көрсетіп отыр. Кәрістердің Қазақстанға күштеп қоныстандырылғанына биыл 80 жыл толып отыр. Бұл біз үшін өте маңызды күн. Біздің бабаларымыз көптеген қиындықты бастан өткерді. Бірақ қазақ халқы бауырына алып қамқорлық көрсетті. Біз тәуелсіз Қазақстанда өмірге келдік. Өз тілімізді, мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді сақтап қалдық. Қазақ еліне алғысымыз шексіз. Туған туыс дос шаранға асқан мейірімділікпен қарайтын бауырмал қазақ халқы күштеп қоныстандырудың құрбаны болған кәрістерді өзектен тепкен жоқ. Қолдау көрсетті, қамқорлығына алды. Қолындағы барымен бөлісіп, аштықтан, суықтан, аурудан аман сақтап қалды. Шаруашылықпен айналысып, аяқтан тұруларына мүмкіндік берді. Ал қазақ елі дербес мемлекет атанғанда кәрістер жаңа Қазақстанның қалыптасуына ерекше үлес қосты. Сан салада жемісті қызмет етіп, қазақ елін әлемге танытуға елеулі еңбек сіңірді. Соның айғағы болар, қазір елімізде кәріс халқынан шыққан 400-ден астам ғылым докторлары мен кандидаттары бар екен. Бұл күн кәріс халқы үшін аса маңызды ерекше күн. Кәрістердің Қазақстанға қоныс аударғанына 80 жыл толуына орай, біз осы шараның бағдарламасын дайындағанда үш ұрпақты қамтуға тырыстық. Себебі өзіміздің тарихымызды, мәдениетімізді, салт-дәстүрімізді сақтап, оны жас ұрпаққа жеткізе білу біздің парызымыз. Атап өтейік, бүгінгі күні тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінде 460 мыңнан астам кәріс халқы өмір сүріп жатыр. Қазақстан аумағында 100 мыңға жуық кәріс бар болса, оның 1400-і Ақмола облысын мекен етеді. Нұргүл Нұрбайқызы, Василий Вережников, Көкше, ақпарат. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылған туған жер бағдарламасына өз үлесін қосып келе жатқандардың қатары көп. Солардың бірі Есіл ауданының тұрғыны жеке кәсіпкер Қазынбек Ақмағанбетов. Ол интернациональный селосына өз қаржысына құны 10 миллион теңге болатын шағын футбол алаңын салып берген. Аймақтың өркендеуінде Есілдің осында елін сүйер ерен тұлғалардың еңбегі керек. Тақырыпты әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы жалғайды. 671 тұрғыны бар мына интернациональный селосына шағын футбол алаңын салған Қазынбек Ақмағанбетовтің сыйына мұқым ауыл риза болды. Есіл ауданының әкімі Аманбек Қалжановты арнайы келіп, жаңа алаңның ашылуымен құттықтады. Ал өз кезегінде жеке кәсіп иелері бұл жұмыстармен шектеліп қалмайтындықтарын жеткізуде. Сондай ақ біз мына аумаққа саябақ салуды жоспарлап отырмыз. Жасанды бау-бақша салмақ ойымыз бар. Мұның барлығы болашақ ұрпақ үшін жасалуда. Біздің басты мақсатымыз осы ауылдағы халықты қажетті барлық нысанмен қамтамасыз ету. Жаңа шағын футбол алаңы ресми түрде ашылғаннан кейін мектеп оқушылары алғашқы ойындарын бастап кетті. Олар үшін бұл үлкен қуаныш. Біз осындай алаңның ашылғанына өте қуаныштымыз. Енді тек жеңісті күндерге қол жеткізу үшін барымызды саламыз. Алға ғана жүретін боламыз. Осындай спорт алаңдарының тағы бірнешеуінің салынғанын қалаймыз. Өңірдің көркеюіне сүбелі үлесін қосып келе жатқан кәсіпкер бұған дейін де ауылда хоккей қалашығын, балаларға арналған ойын алаңқайларын өз қаржысына салған. Елімде бемеренер ерен тұлғаның өзі Есіл қаласында тұрады. Осындай арда тұлғаларды көргенде олардың қатары азаймаса екен дейсің.
Айгүл Мырзағалиқызы, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Жұмыспен қамтудың мемлекеттік бағдарламасы аясында Степногорск қаласында жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өндіріс ошақтары көптеп орналасқан қалаға орта буын жұмысшы мамандары қажет. Сондықтан жұмыспен қамту орталығы жаңа мамандықты игеруге ниет білдірушілерді кәсіптік білім беретін колледждерге қысқа мерзімді курсқа жіберуде. Сайындала төскейіндегі өндірісті Степногорск қаласында бірнеше завод фабрикалары және өндіріс ошақтары шағын-шағын бизнес-нысандар жұмыс істейді. Бүгінгі таңда міне осы жұмыс орындарына маман кадрлар, орта буын жұмысшы кадрлары жетіспейді. Әсіресе дәнекерлеушілер, слесарьлар және басқа да мамандық иелері. Осы орайда жергілікті жұмыспен қамту орталығы еңбекке орналасқысы келген, басқа бір кәсіпті игергісі келген адамдарды тартып, оларды қайта оқытуда. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында Степногорск қаласына 2017 жылға 60 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылған. Ол бағдарламаның үш бағыты бойынша тең мөлшерде бөлініп берілуде. По программе продуктивной занятости. Жалпы біздің қаламыз бойынша 803 адам жұмыспен қамту бағдарламасының шапағатын көрді. Оның 250-і өндірісті қаланың төңірегіндегі елді мекен тұрғындары. Қысқа мерзімді курстарға 151 адам жіберілді. Олардың 13-і дәнекерлеуші, 31-і шаштараз, 54-і қоғамдық тамақтандыру мамандықтарына оқу жатыр. Екінші бағыт бойынша 16 адам 54 миллион теңгеден астам соманың несиесін алды. Жастар практикасы бойынша да жүйелі жұмыс жүргізді. Қоғамдық жұмыстарға 220 адам тартылып отыр. Өндірісті қаланың өнеркәсіп ошақтары үшін ауадай қажет мамандық иелері екі айдың ішінде қолдарына сертификат алып шығады. Біз облыс бойынша жұмысшы мамандығының қысқа курстарын өткіземіз. Әрине басымдықты өз жерлестерімізге беріп отырмыз. Екі күннен бері дәнекерлеушілерді оқытып жатырмыз. Олардың барлығы Степногорск қаласының жастары. Жұмыссыздықты жою мақсатындағы бағдарлама аясында Сайындала төскейіндегі Степногорск шаһарында ауыз толтырып айтарлық игілік істер жанды жалғасын табуда. Қалымбек Мұхамеджанов, Марат Ахметжанов, арнайы Көкше ақпарат үшін Степногорск қаласынан. Енді спорт жаңалықтарына ойыссақ. Оқжетпес футбол командасы Қазақстанның премьер-лигасы аясында Тараз командасымен кездесті. Көкшетауда өтті. Бұл облыс орталығында өткен биылғы ел біріншілігінің алғашқы ойыны. Себебі бұған дейін алаң дайын болмағандықтан жергілікті команда ойындарын Астана мен Щучинск қалаларында өткізген еді. Бұл жолғы ойынды біздің телеарна алғаш рет толық трансляциялады. Жаңартылған алаңдағы футболшылардың бәсекесін Ермек Елберген тамашалады. Ойын алдында Оқжетпес стадионының жөндеуден кейінгі ашылу салтанаты өтті. Бұл күнде жанкүйерлер ұзақ күткен еді. Сондықтан ойынды тамашалауға келген көрермендер көп болды. Облыс әкімі Мәлік Мырзалин футболшылар мен жанкүйерлерге жаңа алаңда жеңіс көп болсын деп тілегін білдірді. Жаңартылған алаңды біз демеушілердің арқасында ашып отырмыз. Бюджеттен бір тиын да жұмсалмағанын атап өткім келеді. Барлығы демеушілердің қаржысына жасалды. Алаң барлық халықаралық талаптарға сай. Жұмыстарда Астана аренаны салған компания жүргізді. Оқжетпес командасының ойыншылары алғашқы минуттан ақ қарсылас қақпасына лап қойды. Нәтижесінде бірінші минутта Максим Федин есеп ашты. Кейін ойын жылдамдығы сәл бәсеңдеді. Дегенмен қос командада қарсылас қақпасынан саңылау табуға тырысты. Қауіпті сәттерде аз болған жоқ. Ойынның 25-ші минутында Талғат Адырбеков айып алаңында ереже бұзып, Оқжетпес қақпасына 11 метрлік айып добы белгіленді. Тараздық Малик Мане мүлт кетпеді. Есеп 1-1. Қақпасына гол жіберіп алған жерлестеріміз бірден шабуылға шықты. Араға бір минут салып, Ринат Абдулин Бабаханов қақпасынан саңылау тапты. Бірінші тайм 2-1 есебімен аяқталды. Бірінші тайм өте қызықты өтті. Неге десе, гол да болды, пенальти да болды, кереметтей угловойларды да көтерді, бұрыштамаларды. Өте жақсы, қызықты. Өзі Оқжетпес клубын жанкүйері болам. Оқжетпес клубы әлі алда 2-1. Сондай өзіндік үмітім бар, осы ойында жеңеді. Екінші тайым Тараздың басымдылығымен өтті. Қонақ команда жиі шабуылдады. Қауіпті сәттері де көп болды, бірақ сәтсіз. Оқжетпес болса, қарымта шабуылға үміттенді. Алайда жанкүйерлер екінші таймда гол көрген жоқ. Есеп өзгеріссіз қалды.
Внезапно мы поменяли рисунок и играли по счету. Екінші таймда ойын бағытын өзгерттік, қорғанысқа көп көңіл бөлдік, қарымта шабуылға иек арттық. Алайда ол нәтижесіз болды. Негізгі мақсат есепті сақтап қалу еді. Және ойыншылар сол тапсырманы жақсы орындады. Қателіктер болды. Бастысы жеңіске жеттік. Өкшетпес командасы алдағы ойындарда да барымызды саламыз деп отыр. Осылайша жаңартылған алаңдағы алғашқы ойын жеңіспен аяқталды. Биыл премьер-лига ойындарының тағы бір матчы осы алаңда өткізілмек. Ал келер жылы көкшелік көрермен премьер-лига ойындарын көреді ме жоқ па, ол әлі белгісіз. Себебі Оқжетпес еліміздің басты футбол жарысында қала ма жоқ па, оны турнир аяқталған соң білеміз. Алда төрт ойын бар, сол төрт ойында Оқжетпестік футболшыларға сәттілік тілейміз. Ермек Әлберген, Данияр Жұмағұлов, Арман Балберген, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Баспалдақ осындай атаумен Көкшетауда жүгіруден жарыс өтті. Айтулы шара 23 жылдан бері өткізіліп келеді. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы бастамашы болған жарысқа бұл жолы 357 адам қатысты. Баспалдақтың бұл жолғы сайысы еліміздің белді спортшысы Ибрагим Тиагалиевті еске алу құрметіне орай ұйымдастырылды. Толығырақ әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы айтады. Шараға Қостанай, Астана қалаларынан, Ақмола облысының аудандарынан еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін келген. Олардың барлығы салауатты өмір салтын берік ұстанатын спорт жанашырлары. Біз бұл шараны жыл сайын ұйымдастырамыз. Биылғы ерекшелігі сол қатысушылар жүгіретін баспалдақтарды ретке келтіріп, олар үшін жақсы жағдай жасалып отыр. Жарыс тотығыры маңынан бастау алды. Қатысушылар жас ерекшелігіне қарай бақ сынасты. Ең жас қатысушы 7-де болса, ең үлкені 75-те. Мен өзімді тексергім келеді. Жеңістің биігіне шықсам деймін. Көкшетауға бірінші рет осы жарысқа қатысуға адамдарын естігеннен кейін командамен келіп тұр. Осы жарысқа енді жүлдаламыз деген ойымыз бар. Желаяқтар Бұқпа тауына бастайтын баспалдақтардан сүрінбей жүгіріп өтіп, жарты шақырымды еңсерді. Дәл осы жердің таңдалуы да бекер емес. Мақсат тау беткейінде таза ауамен таныстап, қатысушылардың, әсіресе жастардың спортқа деген құлшынысын арттыру. Спорт денсаулық кепілі, ол жасты алғамайды. Спорт ауырғанды емдеп, дені сауды шымырғылады. Сондықтан бүгінгі спортшылармен бірге мен де бұл шараға қатысуды жөн көрдім. Шара қорытындысы бойынша жеңімпаздардың барлығына ақшалай сыйлықтар мен медальдар табысталды. Сондай-ақ ең жас қатысушы атағын Артем Лазарев, жеңіске деген ұмтылыс аталымын Никита Колпаков иеленді. Ал Владислав Изюмский спорт ардагері атанды. Айгүл Мырзағалиқызы, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Әзірге жаңалықтар легі осы, амандықпен жүздескенше.